Өзгеде жаңалықтар, елімізде биылдан бастап шағын және орта бизнесті дамытудың кешенді бағдарламасы қолға алынғаны мәлім. Бұл бағдарламаның басты мақсаты кәсіпкерлікті өркендету арқылы экономикаға тың серпін беру. Бұл ретте Қостанай ауданында да ауқымды жұмыстары атқарылуда. Соңғы жылдары Қостанай ауданының әлеуметтік-экономикалық салаларында оң өзгерістер орын алуда. Бұған шағын және орта бизнес нысандары дамуының да қосып отырған үлесі мол, дейді сала мамандары. В Костанайском районе действует. 2023 жылдың қорытындысы бойынша Қостанай ауданында 5000-нан астам шағын және орта бизнес нысаны бар. Оларда 12000-дай адам еңбек етуде. Өткен жылы осы кәсіпорындар 52 миллиард теңгенің өнімін шығарды. Соңғы 10 жылда аудандағы кәсіпкерлерге жалпы құны 44 миллиард 300 миллион теңге болатын 606 несие берілді. Мемлекеттік өтемсіз несие бағдарламасы арқылы осы жылдар аралығында ауданымыздың 23 тұрғыны 77 миллион теңге болатын өтемсіз несиеге ие болды. Бұл жұмыстар енді шағын және орта бизнесті дамытудың кешенді бағдарламасы бойынша жалғасатын болады. Әсел Бейсеева жас кәсіпкер. Ол үкіметтен жас кәсіпкерлерді қолдауға бөлінген қайтарымсыз несиені алып жеке кәсібін ашыпты. Ол алдағы уақытта осы бағдарламаның көмегімен қолға алынған ісін дамыта түсуді жоспарлап отырғанын айтады. Я являюсь многодетной мамой. Мен көп балалы анамын. Осы кәсібімді ашқаныма 6 жыл болды. Маған алғашқыда көп балалы ана ретінде мемлекеттен қайтарымсыз несие берілген болатын. Соның арқасында қолға алған кәсібімді дамытуға мүмкіндік туды. Жаңа жұмыс орындары ашылып, бұрын жұмысы жүрген ауылдастарымды осы шағын цехқа жұмысқа тарттым. Мақсатым мемлекеттің қаржылай қолдауымен бизнесімді дамыта түсу. Үкіметтің қаржылай жәрдемімен шағын кәсіпорындар іске қосылған соң тұрғындарға да жаңа жұмыс орындары да ашылды. Қостанай ауданының тұрғыны Нина Губенко осыған дейін мамандығына сәйкес жұмыс таба алмай біраз қиналған болатын. Ол да осы тігін цехында жұмысқа орналасыпты. Я думаю, что сейчас... Меніңше, қазір мемлекет шағын және орта бизнестің дамуына көп көмек жасауда. Осының арқасында жеке кәсібін ашқан жас кәсіпкерлер көбеюде. Бұл қарапайым халық үшін де тиімді. Үкімет тіпті мамандығы бойынша жұмыс табалмаған адамдардың курстарда оқып, қосымша мамандық алуына да жағдай жасап жатыр. Осыған байланысты, бұрын жұмысы жүрген адамдар жаңадан ашылған шағын кәсіпорындарға жұмысқа орналасып жатыр. Биылдан бастап қолданымға енген шағын және орта бизнесті дамытудың кешенді бағдарламасы бойынша бұл саладағы жұмыстарға қаржылай қолдаудың көлемі көбеймек. Мұның тұрғындар арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де игі әсері тиетін болады. Гүлім Қажымқызы, Қаблахат Сейдахмет, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы.